Кристинамын. Менің алғашқы влогымды көріп, қолдап отырғаныңыз үшін көп-көп рахмет. Сәл қобалжу бар әрине. Біз қазір Медиапро продюсерлік орталығы жанында тұрмыз. Бұл жер біз үшін өте ыстық. Алғашқы Лалабен тобы осы жерде тәй-тәйін басқан еді. Кеттік. Звуки на минимум, чтобы не мешать эти облака. Фиолетовая вата, магия цвет. Азған ақпарат. Мен әншімін, бишімін, Лалабен тобының мүшесімін. Мен оған қоса менің дизайнер шеберлігім де бар. Алдағы уақытта жеке блогымда қазақстандық дизайнерлермен сұхбаттарды ұсынатын боламын. Девочка пятница не хочет быть сегодня одна. Сергей, ты с камерой? Вау, круто! Дәтінің жанында тұрған Годнес брендінің негізін қалаушысы атақты дизайнер Гүлназ Байдәлеева. Менің жеке блогымдағы сұрақтарға жауап беруге дайынсыз ба? Дайынмын, бірақ естеріңізге сала кетейін, Лалабен тобын сахналық образдарының авторы Гүлназ Байдәлеева. Бұл біздің жаңа сахналық образ. Қыздар, мен сіздерден бірінші көріп қойдым. Сізде жаңалық көп деп естідік. Мәскеуде мастерлық қайтер? Біз Мәскеуге барып келдік. Мен өзімнің мастер-классымды өткіздім. Мен де көптеген дизайнермен қатыстым. Бұл показдың аты Мерседес-Бенц Фэшн деген көрсетілім. Сән апталық. Қазақстан Fashion Week 28 қарашада Ақтөбе қаласында өтеді. Сіздер қатысасыз ба? Әрине қатысамыз. Жекеттің сан президент сәкендер бар. Жаңа айрыла жылғы қалуы балалар арналған бірегісі. Өтеден кейін бәрі бар. Өтеден бар. Эти пальмы ветер, пальмы ветер, кто-то пальмы балом закатит. Мы на гребне волны скользим и катим. Все, что так долго копили, тратим. Все, что так долго копили. Шнирик, менде дизайнер болғым келеді. Ал сіз дизайнер болды қашан шештіңіз? Дизайнер болды, мен мектеп кезінен бастап шештім. Бірақ өзінің брендімді мен осы жақын арада аштым. Жасадым, айтсам болады. Бірақ тұруды мен 5 жасына бастап беремін. Бастысы дизайнер болу үшін сөйтсем. Fashion иллюстрация. Арнайы мастер-класс. By Гүлназ Байдәлеева for me. Магия цветов с альбом наших стаканах. Здесь так красиво, я перестаю дышать. И звуки на минимум, чтобы не мешать. Эти облака, фиолетовая вата. Бір коллекцияны шығару үшін қанша уақыт кетеді? Бір коллекцияны шығару үшін ең аз дегенде бізде 3 ай кетеді. Ең бірінші біз оны қағазға сурет сала аламыз. Мысалы. Кейін біз оларға арнайы материалдар іздейміз, оны сатып аламыз. Кейін манекенде оны макетін жасаймыз. Бұл кім? Бұл бізде Атен Люся. Бұл манекен. Бұл манекенді біз өзіміз қолдан жасадық. Ішін. Қазір көрсетпеймін, бірақ ішінде өте көп мақта бар. Люся қандай мақты? Менде де тігін машинкасы бар. Тіге аласың ба? Әрине. Давай проверим. Так, енді лапка деп аталады, соның аяғы. Дизайнерлердің түсікті түсі қандай? У дизайнеров нету определенного цвета любимого, но лично мой любимый цвет – это черный. Почему? Ну, потому что я знаю, что многие боятся черного цвета, но я советую не бояться, потому что черный цвет, он везде выигрышный, ну, выигрышно выглядит, да. И в первый мир. Так и в офис, так и вечером на выход можно одеть черный, короткая пасиса, например. Я раскрою тебе один секрет. В этом году тренд сезона именно цвет красный. И
То есть все оттенки, которые связаны с красным цветом. Круна, сіздің көмегіңіз бар ма? Әрине бар, көмегім көрсетем мен. Әрине? О, Вячеслав Михайлович Зайцев. Ол ағайды мен де жақсы көремін. Ол ағайды жақсы көрмеу мүмкін емес, өйткені ол өте атақты дизайнер. Сурет өте күшті салады, маған өте ұнайды, яғни мен оның оқушысымын. Москвада оның Сян лаборатория дейтін мектеп бар. Сол кезде ол маған осы бүкіл қалай тігу керек, қалай сурет салу керек, қалай макет жасау керек, барлығын өзі үйреткен. Ал егер өзі Саша, Маша, Люся болмаса, не істер едіңіз? Яғни дизайнер болмасаңыз? Дизайнер болмаса, мен өмірімді басқаша өзіме елестете алмаймын. Өйткені менің әжем де, мамам да, барлығы тіккен, и менің ол қалым да айтады. Көп-көп рахмет, сіз мега крутой дизайнерсіз. Рахмет! Рахмет, здесь так красиво, я перестаю